Қаңтар оқиғасынан кейін тергеуде болған 255 күдікті босандыққа шықты. Олар жәбірленушілерге келтірілген залалды сотқа дейінгі тергеу барысында өтеп үлгерген. Сондай-ақ 13 сотталушының жазасы жеңілдетіліп, 92 адам нақты мерзім бойынша бас босандығынан айырылды. Бүгін бас прокуратура өкілдері орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте тергеу барысымен бөлісті. Айтуларынша, қаңтар оқиғасы барысында келген жалпы шығынның 343 миллион теңгеге жуығы өтеліпті. Белгілі болғандай, осы күнге дейін сотқа барлығы 474 қылмыстық іс жолданып, 717 адам істі болған. Мәселен, Тараз қаласы сотының үкімімен Жамбыл облыстық полиция департаментінен ұрланған Макаров Сечкин тапаншалар мен оқ-дәрілерді сақтағаны және тасымалдағаны үшін жергілікті тұрғын бас бостандығынан айырылды. Азамат өз кінәсін мойындап, жасаған ісіне өкініп, сотқа дейінгі тергеу кезінде органдарға көмек көрсеткен. Қалған қылмыстық істер бойынша даусыз дәлелдерді жинау және барлық қатысы бар адамдарды қылмыстық жауапқа тарту жұмыстары жүргізілуде.